Нуржан Қоңырбай, PhD доктор, мемлекет тарихы институтының ғылыми қызметкерімін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Әлихан Бөкейханның еңбектеріндегі қазақ этнографиясы деп аталады. Әлихан Бөкейхан кім? Әлихан Бөкейхан Алаш партиясы мен Алаш Орда үкіметінің төрағасы. Әлихан Бөкейхан 1866 жылы 5 наурызда бұрынғы Семей облысы, қазіргі Ұлытау облысы Қарқаралы өзінің 7 ауылында дүниеге келген. 1937 жылы Мәскеуде атылады. 1937 жылы 27 қыркүйекте Мәскеу қаласында атылған болатын да. Атылған кезде бұйрық шыққан күні сол күні атылады. Енді Әлихан Бөкейхан, несімен Әлихан Бөкейхан? 20-шы ғасырдың басында интеллигенцияның бәрі мықты. Байтұрсынов та, Дулатов та, Тынышбаев та, Мұстафа Шоқай да. Ал осылардың барлығының лидері болу деген екінің бірінің қолынан келмейтін дүние. Әлихан Бөкейханның шығу тегіне қарасақ, меніңше қасындағы зиялылар Әлихан Бөкейханның шығу тегіне де байланысты сыйлап құрметтеген болуы мүмкін. Бірінші ол ата Шыңғыс тұқымынан, Жош ұрпағынан тарайды. Барақтан Бөкей, Бөкейден Нұрмұхан Әлихан, Бөкей, Бөкейден Батыр, Батырдан Мырзатай, Мырзатайдан Нұрмұхаммед, Нұрмұхаммедтен Әлихан болады. Әлихан тарайды. Әлихан туғанынан бірінші көптеген қазақ зиялылары секілді ауыл молдасынан қаттанады. Одан кейін мынау 1886 мен 1890 жылдар аралығында Омбы қаласында училищеде оқып, жер техник мамандығын алып шығады. Сөйтіп одан жолдама алып, сол училищеден жолдама алып, Санкт-Петербургте орман шаруашылығы институтына 1904 жылдар аралығында орман шаруашылығында экономика мамандығы бойынша, орман істері бойынша бітіріп шығып, ең бірінші саяси қызметке араласа бастайды. Біз енді Әлихан Бөкейханның ең бірінші тоқталатынымыз бұл. Әлихан Бөкейхан 20-шы ғасырдың басында Әлихан Бөкейханның еңбектері қазақ қоғамының жазған еңбектерінің барлығы қазақ қоғамының айнасы іспетті болатын. Онда бүкіл қазақ қоғамындағы әлеуметтік мәселелер, тарихи, саяси қоғамдық салалардың барлығы Әлихан Бөкейханның еңбектерінде кездеседі. Тәуелсіздік алғаннан кейін біз Әлихан танушылар көбейді, алаш танушылар көбейді. Осы Әлихан Бөкейханның зерттеулерінің арқасында көптеген алаш танушылар қалыптасты. Әлихан танушылар да бар арамызда. Оның болғаны да дұрыс. Әлиханның еңбегі сан қырлы. Осыны әркім өз көлемінде зерттеп жатыр. Менің зерттеп жатқан қорғаған тақырыбым Әлихан Бөкейханның еңбектерінде қазақ этнографиясы. Ең бірінші біз Әлиханды этнограф ретінде халыққа таныстыру. Әлихан Бөкейхан мынау 1905 жылы Қоянды жәрмеңкесіне қатысып петиция жариялайды. Содан бастап саяси қызметке араласа бастайды оны. Петербургте оқып келгеннен кейін алаш қозғалысының ең баспалдақтары осы жерден петициядан басталады. Сонымен 1917 жылға бірінші жалпы қазақ съезінде алаш партиясы құрылады, оның бағдарламасы жасалады шілде айында. Ал 1917 жылы 5 мен 13 желтоқсан аралығында алаш партиясының екінші жалпы қазақ съезі болады. Сонда алаш орда үкіметі құрылатын болады. Және сол жерде дауысқа салудың арқасында Әлихан Бөкейхан алаш орда үкіметінің төрағасы болып сайланады. Әлихан Бөкейхан жалпы өмірінде 4 экспедицияға қатысады. Оның біріншісі Тобыл экспедициясы, 1894-1895 жылдар аралығында Тобыл өзенінің жағасында болғандықтан Тобыл экспедициясы деп аталады. Екіншісі 1897 мен 1901 жылдар аралығындағы ең үлкен экспедициялардың бірі Щербино экспедициясы. Мұнда Щербино экспедициясына өте көптеген этнографиялық мәліметтер қалдырады. Үшіншісі бұл Швецов экспедициясы 1902 мен 1903 жылдар аралығында. Бұл Қазақстанның, орталық Қазақстан, шығысын және де солтүстік Қазақстан жақтарын зерттеген болатын.
Төртіншісі бұл 1926 жылы антропологиялық экспедиция, Адай Маңғыстау жеріндегі, қазіргі Ақтау жерлеріндегі антропологиялық экспедиция, сол жердегі Адай өзінің Алтыбай болыстарының бүкіл салт-дәстүрін, тұрмыс тіршілігін, ондағы өмір сүретін халықтың, ондағы мал шаруашылығының түрлерін және малдың атауларын және малдың жіктелуін, малдың ауру түрлерін бәрін жіктеп жазып берген болатын. Енді жалпы Әлихан Бөкейханның еңбектеріне келетін болған кезде, ең бірінші Әлихан Бөкейханның еңбегі бұл Қарқаралы оязындағы молалардың баяны деп аталады. Молалардың баяны деп аталған ең бірінші еңбегімен біздің қарастырған 1934 жылғы Шырағым Елес деген хаты бар, сол аралықты қамтыған болатынбыз. Енді біз тақырып бойынша тоқталып өтейік. Мысалы, ең бірінші бұл Әлихан Бөкейханның шежіреге қатысты жазған мақалалары. Әлихан Бөкейханның шежіреге қатысты өте көп деген онға тарта үлкен мақалалар жазады. Соның бірі ең бірінші Скоморохов Омский уезді деп аталады. Омбы уезіндегі қазақтардың тұрмыс тіршілігі, олардың географиялық орналасуы, рулардың, тайпалардың және ол жердегі әрбір рудың шежіресін тарқатып жазады. Ондағы мысалы Орта жүздің басты руы Арғын, Қыпшақ, мынау Керей, Уақ руларының шежірелік деректерін келтіреді, өзіне дейінгі шежірелік деректерін өзіне дейінгі алып кеп қазақ тарихына байланыстырып жетті деген болатын. Сонымен қатар осы еңбегінде мынау қазақтың қаны Тәуке ханның генеалогиясын шығу тегін тарқатып генеалогиясын интерпретация дейді, тапсырлейді. Үлкен еңбегі мынау Қарқаралы уезіндегі родовый схема киргизи Қарқаралынский уезі деп аталады. Бұл еңбекте де Қарқаралы уезінде қазақтардың шығу тегіне тоқталады және оны 17 кестеге бөліп қарастырады. Бұл Әлихан Бөкейханның тағы бір қырының бірі статистик мамандығы. Өте мықты статист болған адам. 1913 жылы Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулаттар Орынбор қаласында қазақ газетін шығарады. Осы қазақ газетін шығарғаннан бастап, екінші санда, мынау үшінші, бес, жетінші, тоғызыншы сандарында әр санда бір санда ұстап отырып, қазақ тарихына қатысты сериялы мақалалар жариялайды. Сонда тарих деген не? Біз тарихты қалай түсінеміз? Онда қазақтың тарих бізге не береді? Деп тарихта осыған дейінгі жазушы тарихты жазған ғалымдардың және де қазақ жеріне келіп кеткен мынау экспедиция материалдарын, одан басқа да мынау жиһанкездердің бүкіл еңбектерін саралап отырып, сараптама жасайды. Осы еңбекте мынау Геродоттан бастап, мынау қазақтың ұру шежірелерінің шежіресін таратады. Онда қазақтың қырғыздан таралмайтындығы, қазақтың рулары қырғыз атауынан да бұрын бар екендігі, мынау Арғын, Қыпшақ, Қоңырат, Найман руларының барлығына жеке-жеке тоқталып, бұлардың тарихы анау арыда жатқандығын, Сақ-Ғұн кезеңінен бері қарай, сол дәуірден бері қарай, мына Түркі қағандығынан бері қарай осы қазақтың жерінде өмір сүріп жатқан автохонды, автономды осы жердің бұрыннан жергілікті халық екен, сырттан көшіп келмеген, сырттан көшіп кетпеген деген дәлелдеп осы еңбектерінде қазақ тарихы деген деген сериялық мақалаларында көрсеткен болатын тұған. Екіншісі бұл осы қазақ тарихы қазақ газет журналында кімнің Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің түрік қырғыз қамқандар Мәшһүр Жүсіптің түрік қырғыз қамқандар шежіресі деген еңбегін талдайды. Мұнан бұрын қазақ шежіресі қазақ тілінде кітап болып басылған емес дейді. Шәкәрімнің бұл кітабы қазақ шежіресінің тұңғышы, қазақ шежіресін білмеген адам ең бірінші Шәкәрім шежіресін қарасын дейді. Онда мына далада жүріп Шәкәрім шежіресінде еңбек жазу бұл екінің бірінен қолынан келмейтін дейді. Бала оқытатын молданың және де семинарияда сабақ беретін әрбір мұғалімнің қолында тарих сабағынан беретіндердің қолында Шәкәрімнің шежіресі болсын дейді. Және де осы шежіреніге алғы сөзінде жазып отырып, ал осы еңбекті сынайды да былай жазады. Аристов жазған Қосөзеннің бойындағы қалаларды Шәкәрім де тура осылай көрсеткен дейді. Бұны
Бұлай емес, бұл қазіргі таңда қай жер деп аталады? Бұл қай губернияға қарайды, қай мемлекет, қай ордаға қарайды деп осыны көрсетіп жазу керек еді дейді. Түрк баласы егініме түстін деп ренжи қоймас деп сөзінің соңын аяқтайды. Бұл менің еңбегімді қатты сынайды, бірақ сынағанына ренжи қоймас деп қысқа нұсқа тоқталып өткен болатынды. Одан кейінгі мәселесі бұл, жалпы бұл жерде тағы бір айта кететін мәселе бар. Шәкәрім мен Әлихан Бөкейхан. Шәкәрім мен Әлихан Бөкейхан, Шәкәрімнің шешесі, Әлихан Бөкейханның анасының аты Бегім ханым. Енді төренің өз төреден болғандықтан, төренің келіні болғандықтан, төренің үйіне әйелі болғандықтан Бегім деген ханым деген қосылып айтылған. Егін бұл Шәкәрімнің шешесінің аты бұл Төлебике. Екеуі бөлек болып келеді. Бұл қазақ интеллигенциясында өте 20-шы ғасырдың басында өте сирек кездесетін құбылыстардың бірі. Және де Әлихан Бөкейханның күйеу баласы Смағұл Сәдуақасов. Қазақша айтқан кезде бұлар да мынау орта жүздің үлкен батыры, олардан тарайды, әкелері Дулат. Дулат деп атады, әкесінің аты Дулат. Дулат та үлкен батыр азамат болған, соның қыздарын алған болатын. Екеуі туған бөлек болып келеді. 1927 жылғы антропологиялық экспедиция болады. Қазақстанның батыс өңірінде, Маңғыстау жерінде, Адай өзі жерінде. Сол жерде Адай өзінің қазақтары туралы Әлихан Бөкейхан жазады. Кіші жүз руларының шежірелерін келтіреді. Әр қайсысының шежіресін қай жерден басталып, қай жерден аяқталатын. Және де әр рудың жеке-жеке ру таңбаларын көрсетеді. Әр рудың жеке-жеке ру таңбаларын. Жалпы Әлихан Бөкейхан мына қазақ шежіресін жазған кезде өзі Шыңғыс тұқымынан бола тұрып, қазақ тарихын Шыңғыс тұқымынан емес, бергі Алтын Орда дәуірінен бері қарай таратып өзіне дейін әкеледі. Яғни қазақтың, қазақ хандарын, жалпы қазақ мемлекетін Шыңғыс ханға апарып байламайды, Алтын Орда хандарына, қазақ хандарына апарып байлайды. Бұл бір қараған кезде бір жайғана Алтын Ордаға барып тоқталу ғана емес. Бұл идеологиялық тұрғыдан қараған кезде қазақты қазаққа апарып өзіне байлап отыр деген сөз. Біздің ұлытауда жатқан алашаған, біз тарихымызда алашқа барып, алашағанға барып байлайтынымыз рас. Сондықтан Әлихан Бөкейханда алаш партиясын құрғанда да атын алаш қою, алаш үкіметін құрған кезде атын алаш орда қоюы, бұл да үлкен бір сабақтастықтың белгісі. Жалпы алаш деген туысқандық, бауырластық деген мағыналарды біледі түрік тіліне аударған кезде. Көне түрік сөзінде туысқан, бауырлас, қандас деген мағынаны білдіреді алаш. Алты алаштың азаматы деп жатамыз ғой. Әлихан Бөкейхан 1899 жылы Ташкентте шығатын Түркістанский ведомство газетіне Қобыланды батыр туралы үлкен мақала жазады. Онда Қобыланды батырдағы осы жырдағы әйелдер бейнесіне көп тоқталады. Ондағы ислам діні мен таңғыршылықтың белгілерін салыстырып отырып қарайды. Бұндағы әйелдер бейнесін қарастырады. Ең бірінші бұнда мына жерде олар аналық бәйбіше Қобыландының шешесі, құртқа Қобыландының жары, үшінші көктен кемпір құртқаның шешесі, Қобыландының қайнапасы, төртінші қарлығаш Қобыландының қарындасы, бесінші қарлыға қалмақ қызы. Сол кездегі бұл мақалада әйел бейнесі арқылы сол кездегі қазақ діни наным сеніміне ғылыми талдау жасайды. Жаңа таңғыршылдыққа дінге байланысты екенін салыстыра отырып қарайды осы мақалада. Кейін мынау неге байланысты 1915 жылы қазақ газетінде тағы да Қобыланды батыр туралы мақаласы шығады. Онда Қобыланды батырдың қай кезеңде өмір сүргеніне байланысты. Қобыланды батырды 1428-1468 жылдар аралығында қазақ ханды құрылған кезеңде өмір сүрді дейді. Сонда мақаласының арасында мынандай айтады. Қобыландының кезінде дейді, орыс қазақ батырын ұстап тұра алмайтын дейді. Ол кезде біз әлі орысқа бағынбағанымыз кез. Қазақтың әскері орыстан ақыл сұрамайды, орысқа бағынбайды, орысқа өз күнін өзі көріп отқан, өзінің орталық билігі бар кезде Қобыланды батырдың уақытын жазған болатын тұған.
Одан кейінгі мынау Әлихан 1923 жылы Темірғазы баспасынан Бекет Батыр туралы мақала шығады. Баспаға шығарып дайындайды осыны Бекет Батырды. Бекет Батыр мынау Ақтөбе жерін Қазақстанның батыс өңірінде болған батыр, үлкен батыр. Бекет Батырдың арасында мынау неге патшалық үкіметке қарсы билікке қарсы патшалық үкіметтің бас жанжуына байланысты бас көтереді. Осы жерде қарулы қақтығыс болады. Қарулы қақтығыстан патша үкіметінің ортадағы Бекет Батырдың достары, өзінің жақын досы Бекет Батырды жаңағы генерал-губернаторлықтың әскеріне ұстап береді. Сөйтті Бекет Батыр осыған ұсталғаннан кейін Сібірге жерайда аударылады. Ал осы Сібірге жер аударылғаннан кейін Бекет Батырдың әйелі мен жарымның артынан іздеп барам деп керуенге ілесіп, сауда керуеніне ілесіп барып, сатылап Сібірге барады. Сібірге барып, артынан жаңағы сол жерден барып, Бекет Батыр екеуі қашып шығады. Және де ол қашып еліне келеді. Артынан соншама есептеңіз 1,5-2,3 мың километр іздеп барып, ол кезде не жоқ, самолет жоқ, ол кезде көлік жоқ, жеңіл көлік жоқ. Соның артынан іздеп барып, екеуі қайта кеп, баяғы сатқындық жасап ұстап берген досынан өзінің кегін алады. Бұған қараған кезде бұл мақаладан нені түсінуге болады? Бұнда қазақ қыздарының батырлығын көруге болады. Мынау 1825 жылы декабристер көтерілісі болады. Сондағы декабристердің бәрін Сібірге айдаған кезде бірнеше декабристің әйелдері артынан іздеп барып, қасында болып, немесе солармен бірге қайта келген болатын. Сол сияқты қазақ тарихында да Бекет Батырдың артынан әйел іздеп барып, екеуі бірге сол жақтан кеп, қайта кеп, үлкен сонша шақырымды талып, қиындықпен іздеп барып, өзінің жарына адалдығын екендігін және де өзінің жарын сыйлайтын құрметтігін көрсетеді. Енді тағы бір этнофольклор еңбектің бірі болып, Әлихан Бөкейхан мен Ахмет Байтұрсынұлы шығарған 23 жоқтау еңбегі. 23 жоқтау. Бұл еңбекті бұл еңбек мынау Әлихан Бөкейхан мен Байтұрсынұлының бірлесіп шығарған еңбегі. Әлихан Бөкейханның Әлімқан Ермекке ме, Елді Сомарқыма жазған хаты бар. Сонда айтады, менің жоқтауым 21 болды дейді. Енді бұл жоқтау несімен құнды деген мәселе ғой. Жалпы бұл 23 жоқтау, 23 жоқтауда ең бірінші сыршы деген жоқтаумен ашылады. Бұл Шәңгірей Бөкеевтің сыршы деген жоқтауымен ашылады. Мұнда ең бірінші мына жерде қара өлең ананың мамай баласын батыр жоқтауы бар. Ең үлкендері Қаздаусы Қазбек биді жоқтауы бар. Нысанбай жыраудың Кенесары Наурызбай жоқтауы бар. Одан кейін Төлебайды жамағатының жоқтауды шығарған Қарпық ақын. Мұнда сонымен қатар мынау Әбдірахманды Әбішті Абайдың жоқтауы бар. 23 жоқтауға қарап отырып, мұнда белгілі жыраудан бастап ер азаматтың жары, анасы, келіні, ел жұртымен қызына дейін кездеседі жоқтауды шығарып жоқтауды айтқандар. Және де аталған жоқтауы қазақтың ауыз әдебиетіне, мына тіліне, тарихына, көне архаизм сөздеріне, жер суаттарына, этнографиясына, мәдениетіне қатысты құнды деректер кездеседі. Бұл жоқтауда мысалы ұлттың бүкіл болмыс бітімін жат. Меніңше бұл жоқтау шын мәнінде мынау алаш идеясын және қазақ ұлт азаттық қозғалысын жоқтау болатын. Жалпы Әлихан Бөкейхан өз еңбектерінде 160-қа жақын қазақтың мақал мәтелдерін пайдаланған екен. Бұл деген сөз қазақтың этнофольклорын, қазақтың әдебиетін, қазақтың көне сөздерін, қазақтың бүкіл болмыс бітімін біледі деген сөз. Осыны біз мақал мәтелді бірнеше топқа бөліп қарастырдық. Тарихқа байланысты, саяси
тақырыптарға байланысты, этнофольклорға байланысты, шы жерге еңбектерінде кездесетін мақал мәтелдер, аудармаларында кездесетін мақал мәтелдер, оқу ағарту, тәрбие мәселесінде кездесетін мақал мәтелдер 20 шақты топқа бөліп, жеке-жеке қарастырып зерттедік. Сондағы Әлихан Бөкейхан әрбір қолданған мақал мәтелінде жазған мақаласында, тақырыбында мысалы мақал мәтелдерді қояды. Көптеген мақал еңбектерінің ішіне осы мақал мәтелдерді қосып, сөздердің арасына тұздықтап отырады. Бұл мақал мәтел деген қазір таңда да қолданылады, бірақ ол кездегі қолданылатын мақал мәтелдер мүлде бөлек. Және де оның көптеген бір арқайым сөзге айналып кетті. Мысалы, неге мал шаруашылығына байланысты айтады? Көшпесең қатын семіз, көшсең мал семіз дейді. Көше берсең мал семіз, көшпесең қатын семіз дейді. Екінші шаруашылығына байланысты су сағанның түсіне су кіреді дейді. Әлихан Бөкейханның бұл мақал мәтелдерден бөлек, Әлихан Бөкейханның өзінің айтқан сөздерінің өзі де мақал мәтелге айналып кетті мысалы. Хан баласында қазақтың кегі бар дейді. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден. Қазір көптеген адамдар Әлихан Бөкейханның сөздерін пайдаланып көптеген жерге билбордтарға іліп жатырмыз ғой. Бұның сөзінің сөз шеңдігі қоғамның талаптарына сай келетіндігі, біздің өмір сүру ортаға сай келетіндігін көрсетті деп ойлаймын. Жоғарыда айтып өттік, Әлихан Бөкейхан жалпы 4 экспедицияға қатысқан деп. Соның ең үлкен экспедицияларының бірі бұл Шербин экспедициясы. Шербин экспедициясы кезінде Шербин экспедициясы 1897-1901 жылдар аралығында болады. Шербин экспедициясына Әлихан Бөкейхан қатысады. Яғни бұл экспедицияның басты мақсаты қазақ жеріндегі қазақтың салт-дәстүрін, әдет-ғұрпын, шаруашылық түрлерін зерттеу болатын. Түпкі мақсат осы жерде егер халықтың тұрмыс-тіршілігін зерттеп, бос жатқан жерлерге сырттан келетін халықты әкеп, патша үкіметінің мақсаты осы қазақ жеріне бос жатқан жерге орналастыру болатын. Енді осыған келе кеп, мысалы, осы еңбектен 13 том еңбек, сол экспедиция материалдарының негізі 13 том еңбек шығады. Сол 13 том еңбек Әлихан Бөкейхан 4-ші, 6-ші, 10-ші, 11-ші томдарының жазылуына қатысқан болатын. Одан кейінгі үшінші бұл экспедиция Швецов экспедициясы 1902-1903 жылдары аралығында болған экспедиция. Осы экспедицияның құрамында жүріп Әлихан Бөкейхан Овцеводство степном крае және де скотоводство крупный рогатый скот деген үлкен мал шаруашылығына қатысты үлкен еңбек жазады. Мұнда бүкіл мұнда мал басын асылдандыру, күйек байлау, қозы төлдету, қой мен ешкіден алатын сүт өнімдері, қой мен ешкіні қорқу және жүннен жасалатын бұйымдар, қазақы қойды басқа халықтардың малдарымен салмағын жүннен сойыс етін салыстыру, қой мен ешкінің етін мүшелеу, терісін пайдалану, ауру түрлері малды қасқырдан қорғау және қойшыға қатысты атаулар барлығы осы еңбектерде қарастырылған болатын. Яғни жаздағы отар мен жайылым мөлшері, қозы бағу мен жазда мал жайлау ерекшелігі, күзгі жайылым мен қырықтық, терісі мен жүнін өндірістік саламен дамыту, шаруа қожалықтарын заман талабына сай жаңа технологиямен жабдықтау, етін сыртқа экспорттап, халықтың әл-ауқатын арттыруды жалпы негіздейді. Бұнымен қоса мал шаруашылығына қатысты Әлихан Бөкейхан жылқы шаруашылығына қатысты үлкен еңбегі бар. Ол өте аз таралыммен шыққан. Бұл еңбек біздің қолымызға түсе қойған жоқ. Бұл еңбекті тауып оны болашақта жариялаймыз деген ойдамыз. Енді мынау төртінші тағы бір мынау жаңа айтып өттік қой, скотоводство крупный рогатый скот еңбегінде ғалымның бұл зерттеуінде уақ малға, майда малға арналған үлкен қойларды онда 8 топқа бөліп қарастырады. Топ топқа бірінші қошқар, қозылы қой, ту қой, қозы, ісек қой, тұсақ қой, бойдақ қой деп, яғни ешкілерді 7 топқа жіктейді. Теке, лақты ешкі, ту ешкі, лақ, серкеш, туша, серке. Жалпы қазақ ешкіні бір отарға ұстамаған, 100 қойға бір 10 шақты, 10-12 ешкі ұстайды. Сол жаңа бір атар қойды немесе бір неше жүздеген 300-200 қойды бастап жүреді сол ешкілер.
Одан кейінгі мынау 1913 жылы Қазақи деген үлкен көлемді ғылыми зерттеу еңбегін жазады. Мұнда қазақтың 4-тен 3 бөлігі мал шаруашылығымен айналысатындығы және де онда жылқыны өте көп ұстайтындығы жазылады. Мынау одан кейінгі еңбегінің бірі мына Адай өзіне қатысты. Адай өзіндегі халықтардың батыс өңірдегі қазақтардың мал шаруашылық түрлері, малдың түрлері, онда түйенің түрлері бар, түйенің жүктейді, түйенің ауруларын жүктейді, жылқының бордақылау түрлері, жылқыға келетін ауру түрлері, жаңана айтып өткен еңбектердегі жамандат деген ауру бар жылқыға келетін. Қойға топылан келеді, жылқыға жамандат келеді деп. Сол сияқты соның бәрін жіктейді. Және де сол жамандат ауруын қалай емдейтіндігі. Ол қанша уақытта жамандат ауруының белгілері шығатындығы, оны қай уақытта емдеп жазатындығы. Соның барлығын жеке-жеке қарастырған болатын. Әлихан Бөкейханның мынау 17-ші жылға дейінгі жазған мақалалары мен 17-ші жылдан кейінгі мынау Совет коммунистік билікке келгеннен кейінгі жазған мақалалардың арасында бір нәрсе мақаланы жұмсартып жазу немесе алдыңғы мақалаларға көптеген көп болмаса да бір нәрсе сәйкес келмей қалатын тұстары бар. Өйткені заман талабына сай болғандықтан патшалық үкімет құлағаннан кейінгі революциядан кейінгі үкімет, кеңес үкіметі бұл дінді апейін деп халықты дінге ұстауға қарсы болған болатын. Соны астарлап Әлихан Бөкейхан жазған болатын. Әлихан Бөкейханның 1922-37 жылдар аралығында Қазақстаннан жырақта Мәскеу қаласында тұрады. Сол Мәскеу қаласында тұрып, ана кезде күншығыс баспасында жұмыс жасайды. Осы күншығыс баспасында жүрген кезде көптеген қазақтың фольклорлық, тарихи, әдебиеттік көптеген еңбектерін шығарған болатындығын. Осы еңбектердің барлығы қазақ қоғамына үлкен септігін тигізді. Қазіргі таңда бірнеше еңбектері бізге жетпей қалды. Соңғы тергеулерінде Әлихан Бөкейханды 1937 жылы шілдеде ұстайды. 1937 жылы 27 қыркүйекте ең жоғарғы ауыр жаза өлім жазасына кескен болатын тұғын.